Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазір математика сабағы. Математикадан кітабымыздың 85-ші сабағын орындайтын боламыз. Бұл жерде бүгінгі тақырып балалар есепті шығару, яғни өткен тақырыптарды тиянақтау мақсатында тапсырмалар берілген. Қазір мен бірінші тапсырмадан бастап шығарылу жолдарын көрсететін боламын. 19-ші беттегі бірінші тапсырма. Бұл жерде балалар тапсырма бізге геометриялық фигуралардың ауданын, периметрін немесе белгісіз қабырғасын табуға есептер берілген екен. Енді балалар қарайтын болсақ, бірінші тапсырмада ені мен ұзындығы белгілі, яғни ауданы мен жәнегі периметрді табуымыз керек. Периметрді табу үшін балалар біз төрт қабырғасын бір-біріне қосамыз. Міне мынандай фигураның бізге беріліп тұрған осындай жәнегі төрт қабырғасы бар фигура. Екі қабырға бізге белгілі, олай болатын болса, периметрді тапқан кезде жәнегі төрт қабырғасын бір-біріне қосамыз, немесе белгілі екі қабырғасын қосып, екіге көбейтеміз. Ауданды табу үшін екі қабырғасын бір-біріне көбейтеді екенбіз. Бізде 25 қосу 16 көбейту 2, бұл периметр 82 метрға тең, ал ауданды табу үшін мына екі қабырғаны бір-біріне көбейтесің. 25 мен 16-ның көбейтіндісі 400 квадрат метрға тең. Келесі екінші тапсырмада балалар, бұл жерде бізге ұзындығы мен ауданы белгісіз. Ауданды табу үшін бізге ұзындығын тауып алуымыз керек, сондықтан бірінші ұзындығын тауып аламыз. Бізге берілген фигураның, балалар, мынандай фигура берілген. Осы фигураның ені белгілі, яғни 28 см мына қабырғасы, мына қабырғасы да 28 см. Ал мына екі қабырға бізге белгісіз. Енді балалар, бұл екі қабырғаны табу үшін бізге периметрі белгілі болып тұр. Периметрі 126-ға тең, олай болса 126-дан азайтамын. 28 жәнегі 28 пен 28-дің қосындысын 70. Яғни балалар, мына екі қабырғаның қосындысы бізде 70-ке тең деген сөз. Олай болатын болса, бір қабырғасының ұзындығы қанша екенін табу үшін 70-ті 2-ге бөлеміз. 35. Мына бір қабырғаның ұзындығы балалар 35 см-ға тең. Енді мен ауданды таба аламын. 35-ті 28-ге көбейтсем 980. Яғни балалар, мына қабырға мен мына қабырғаны бір-біріне көбейтіп, мен ауданды таптым. Жақсы, келесі тапсырма бұл біздің жәнегі үшінші тапсырма. Мен бұл жерде берілген жазған жоқпын, себебі барлығы жәнегі алдыңғы есептерге қарап отырып жазып алсаңдар болады. Тек қана шешуі жазылды. Бұл жерде балалар, бұл тапсырмада сендерге белгісіз ені және периметрі, ауданы белгілі. Ауданы белгілі болатын болса, жәнегі келесі қабырғаны біз таба аламыз. Оны табу үшін балалар ауданын бөлеміз белгілі қабырғасына. Яғни бізде бір қабырғасы 78 дециметрға тең. Осы 2808-ді ауданға бөлеміз. Сол кезде 36 дециметр, яғни бір қабырғасы балалар бізде 36 дециметрға тең екен. Енді периметр табамыз. Периметр табу үшін мына қабырғаларды бір-біріне қосып шығамыз. Немесе екі қабырғаны бір-біріне қосып, 2-ге көбейтеміз. 78-ге 36-ны қосып, 2-ге көбейтсек, балалар 228 дециметр. Бұл периметр. Келесі тапсырма. Келесі соңғы тапсырмада балалар бізге белгісіз ұзындығы, периметрі, ауданы. Тек қана бір қабырғасы белгілі, ал екінші қабырға дейді, бұдан 15 см-ге артық дейді. Артық болатын болса, балалар 25-ке 15-ті қостық, 40. Яғни бізде балалар жәнегі белгісіз бір қабырғасы 40 мм-ға тең. Ұзындығы 40 мм-ға тең. Енді периметрді табам. Периметрді табу үшін 25-ке 40-ты қосып, 2-ге көбейтемін. Тең 130-ға. Ауданды табу үшін 25-ке 40-ты көбейтемін. Яғни екі қабырғасын бір-біріне көбейтеміз. 1000 мм квадрат. Ауданның өлшем бірлігі балалар миллиметр квадрат, дециметр квадрат. Міндетті түрде мына квадрат көрсетіліп жазылу керек. Сондықтан ауданды тапқан кезде квадратты ұмытпаймыз. Балалар, қазір кітабымыздың 19-ші бетіндегі екінші тапсырманы орындайтын боламыз. Бұл жерде сендерге былай дейді. Бір фермерде, оңтүстік аймақтарда орамжапырақтың түсімділігі, мына жерде балалар мен оңтүстік дегенде О, солтүстік дегенде С деп бас әріппен қысқартып жазып тұрмын. Оңтүстік аймақтарда орамжапырақтың түсімділігі 60 тонна гектарына. Ал солтүстік аймақтарда жәнегі солтүстік аймақтарға қарағанда 25 тонна гектарына артық дейді. Яғни балалар, бұл деген болған кезде сендер 3-ші сыныптан білесіңдер, жанама сұрақ болады да,
мына жердегі жәнегі 25 тонна гектарына дегенді біз осы оңтүстік аймақтарға жазамыз. Себебі міне мына 60 тонна гектарына деген осы мына жердегі солтүстікке қарағанда 25 тонна гектарына артық болып тұр. Оңтүстік аймақтарда 25 гектар жерге қанша тонна орам жапырақ артық өсіріледі. Артық өсірілген орам жапырақты табуымыз керек. Ол үшін балалар біз жәнегі оңтүстіктегі де, солтүстіктегі де түсімділікті білуіміз керек. Ол үшін бізде оңтүстік аймақтың түсімділігі белгілі, ол 60 тонна гектарына, ал солтүстікті табу үшін 60-тан 25-ті азайтамыз. 35 тонна гектарына, яғни солтүстіктегі түсімділік 35 тонна гектарына екен. Енді балалар 25 тонна гектар жерге егілген өнімнің жалпы массасын білуіміз керек. 60-ты 25-ке көбейтсек 1500 тонна, яғни бұл оңтүстік аймақтардан алынатын. Келесі солтүстік аймақтағын табу үшін 35-ті 25-ке көбейтеміз, 875. Енді қанша артық екенін білу үшін балалар 1500-ден 875-ті азайтамыз, тең 625 тонна. Олай болатын болса, жауабына жазамыз: оңтүстік аймақтарда 25 гектар жерден 625 тонна артық өнім алынады деп. Балалар, келесі тапсырма, бұл біздің кітабымыздың 20-шы бетінде берілген 4-ші тапсырма. Бұл жерде былай дейді: арасы 2 километр болатын екі кенттен бір уақытта бірінен бірі қарама-қарсы бағытта екі салт атты шықты. Біреуінің жылдамдығы 18 км сағат, ал екіншісінің жылдамдығы 12 км сағат. 2 сағаттан кейін олардың ара қашықтығы қандай болады? Балалар, мен сендерге бірден жәнегі екеуінің, екі салт аттының жүрген жолдарын жеке-жеке есептеп қойдым. Міне 12 км сағат көбейту 2 км сағат тең 24 км сағатқа, ал екіншінің екінші салт аттының жылдамдығы 36 км сағат. Бұларды сызбаға қарайтын болсақ, балалар, мынандай сызба берілген ғой. Арасында мынау 2 сағаттық жәнегі 2 сағат, бұл 2 километр мына жерде. Бірақ шыққан жәнегі салт аттылар біреу мына бағытқа шықты, біреу мына бағытқа, бір-бірінен қарама-қарсы бағытта шыққан. Енді бізге табу керек, балалар, мына ара қашықтықты. Естен сұрақ. Енді балалар, оны табу үшін, және мен айттым, екеуін жеке-жеке көбейтіп, мына жердегі салт аттының және мына жердегі салт аттының жүрген жолдарын таптым, 36. Енді екеуін бір-біріне қостым, екеуінікін жеке-жеке бір-біріне қосқан кезде бізде шығады 60 километр. Оған мына ортадағы 2 километрді қосатын болсақ, барлығы 62 километр. Олай болатын болса, жәнегі ара қашықтықтары екеуінің 62 километрға тең болады екен. 62 километр. Келесі балалар, номер 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырмада сендерге былай дейді: дәптерге координаттық бұрыш шығатындай сәулелер сыз, сәулелердің бойынан бірлік кесінділерді анықта дейді. Бірлік кесінді дегеніміз, балалар, мына жәнегі бөліктерге бөлеміз. Енді бұл тапсырмада қозғалыс графигін сызу берілген. Енді мен сендерге екінші ә нұсқасы бойынша жұмыс жасайтын боламын. Қазір балалар, координаттар жүйесі көмегімен қозғалыстың екі және одан да көп графигін осы бір графикқа ғана орналастырып, және оларды бір-бірімен салыстыруға болады, балалар. Сондықтан қазір дәптерге мен осы бір графикқа мына екі шаңғышының жүрген жолын түсіретін боламын. Біреуінің жылдамдығы 15 км сағат, ал екіншісінің жылдамдығы 5 км сағат. Балалар, қазір ең бірінші мына 15 км сағатпен кетіп бара жатқан, яғни жылдамырақ жүріп бара жатқан шаңғышының жүрген жолын тауып алайық. Ол үшін, балалар, 15 км сағатты біз, сендер білесіңдер, ара қашықтықты табу үшін, балалар, біз көбейтеміз жылдамдықты уақытқа. Уақыт бізде міне тұр: 1 сағат, 2 сағат, 3 сағат, 4 сағат. 5 сағаттағын сұрап тұрған жоқ, 4 сағатқа дейін ғана сұрап тұр. Олай болатын болса, балалар, 15-ті 5-ке көбейтем. 15-ті 5-ке көбейтетін болсам, 15-ке тең. 15 дегеніміз мына 20 мен 10-ның ортасында болады. Яғни, мына бір тұстан белгілейтін болсақ, 1 сағат дегендіктен, біз 1 сағаттағын тауып тұрғандықтан, осы бірдің жоғары жағымен жәнегі мына 15 деп мөлшермен алып тұрмыз. Осы 15 километрдің қиылысатын жеріне нүкте қоямыз. Келесі 15-ті 2-ге көбейтеміз. 2 сағаттағын табу үшін 15-ті 2-ге көбейтеміз, 30. Онымен тура осы 2-нің үстімен жүріп, жәнегі мына 30-бен қиылысатын жерге нүкте қоямын. Келесі 3 сағаттағын табамыз. 15-ті 3-ге көбейтетін болсақ, балалар, 45-ке тең. 45 дегеніміз
мына бір тұста келеді. 50 мен 40-тың ортасында және 3-тің тура жоғарғы жағынан әкелеміз. Олай болатын болса мына жерде. Келесі 4 сағаттан табу үшін 15-ті 4-ке көбейтеміз. 15-ті 4-ке көбейтетін болсақ, 60 оны тура осы жермен шығарып, міне 60-пен қиылысатын жерге нүкте қоямыз. Бізде балалар міне осындай жәнегі сызық, яғни график пайда болады екен. Осы қозғалыс графигін балалар мен қазір бір-біріне нүктелерді қосамын. Мына жерде бізде 0 бар, сондықтан мен оны қисық жібермей. Енді сендерде балалар сызғыш бар, менде сызғыш болмай тұрғандықтан сәл кішкене қисықтау кетіп жатыр, иә. Сендер дәптерге тор көзге сызасыңдар, ол түзу шығады. Келесі асырмайсыңдар, тура 60 па, 60-тан тоқтатасыңдар. Келесі балалар, енді мен жәнегі мына 15 км/сағат жылдамдықпен жүрген шаңғышының қозғалыс графигі сызылды. Енді жәнегі 5 км. Бұл кішкене баяуырақ кетіп бара жатыр екен, е? Олай болатын болса, 5 км деген табу үшін 1-ді 5-ке көбейтеміз. 1-ді 5-ке көбейтетін болсақ, балалар 5, ол мына 0 мен 10-ның ортасында. Не біреу тұсқа таяу, осындай нүкте қойып белгілейміз. Келесі 2 сағаттағын табу үшін 2-ні 5-ке көбейтеміз. 10. 10 бізде міне мына жерде болады. Балалар, мынау сендерде мынаның бойында тұру керек. Менде енді кішкене тор көз болмағаннан кейін осылай болып тұр. Ары қарай 3 сағаттағын табамыз. 3-ті 5-ке көбейтсек, 3 5-іміз 15. 15 мына 10 мен 5-тің ортасында. Мына жерден былай белгілейміз. 15. Келесі 4 сағаттағын табу үшін 5-ті 4-ке көбейтеміз. 4-тің жоғары жағынан 5 пен 4-тің көбейтіндісі 20, яғни мына жерден белгілейміз. Бізде балалар бұл жерде мынандай қозғалыс графигі пайда болады екен. Бұл балалар график сендерде түзу шығу керек. Сызғышпен әдемілеп отырып, түзулеп отырып сызасыңдар. Менде сызғыш болмағандықтан кішкене осындай қисық шығып жатыр. Мына жаққа дейін созбаймыз. Так, міне 20-дан тоқтатасыңдар. Сонда балалар, мынау бізде біріншісі 15 км/сағат жылдамдықпен кетіп бара жатқан шаңғышының қозғалыс графигі, ал мынау 5 км/сағат жылдамдықпен кетіп бара жатқан шаңғышының қозғалыс жылдамдығы екен. Келесі тапсырма балалар кітабымыздың 21-ші бетіндегі 10-ші тапсырма. Былай дейді: көктемде жалпы ауданы 100 квадрат метр болатын екі жер телімі, яғни мынандай екі жер телімі, екі бөлек тұрған, бұл екеуінің жалпы ауданы дейді 100 квадрат метрға тең дейді. 100 квадрат метрға тең. Осы жерге көшет отырғызылды. Әрбір квадрат метрге отырғызылған көшет саны бірдей. Бірінші жер телімінде 140 көшет, яғни бірінші жер телімінде 140, ал екіншісінде 260 көшет болды. Әрбір жер телімдерінің ауданын бізге балалар табу керек. Әрбір жер телімінің ауданын, яғни S1 мен S2-ні табамыз. Ол үшін балалар біз не істейміз? Мына жерде бізге жәнегі барлық ауданы белгілі. Олай болатын болса, табамыз. Мына жерде 100 квадрат метр, 140-ты, 260-ты 140-қа қосамыз. 140-қа қосамыз. Тең 400 болады. Бұл, яғни мына 100 квадрат метр жерге 400 көшет отырғызылды деген сөз. Ал 1 квадрат метр жерге 4 көшет отырғызылады екен балалар. Бізге және айтылған болатын, 1 квадрат метр жерге отырғызылған көшет саны екеуінде бірдей деп. Олай болса, 1 квадрат метр жерге 4 көшеттен отырғызылады. Енді бізге әрқайсының жеке-жеке аудан табу үшін, бірінші жер телімінің аудан табу үшін 140-ты 4-ке бөлеміз. Тең 3 4 12, 20-ның ішінде 5. Яғни бірінші жер телімінің ауданы балалар 35 квадрат метр. Ал екінші жер телімінің ауданын табу үшін 240-ты бөлеміз 4-ке. 26-ны 4-ке бөлеміз, 4 24, 20, мына жерде 5 болады. Яғни 65 квадрат метр.
екінші жер телімінің ауданы 65. Мына жерде балалар 65 квадрат метр, ал мына жерде 35 квадрат метр болады екен. Бізден сұрап тұрған осы ауданы. Жауабын өзіміз жазамыз.